Осы атақты, танымалдылықты дейміз бе екен, көтеріп тұру қаншалықты қиын? Ол енді қиын нәрсе. Неге қиын? Интернет желісі болсын, бір жерлерде жантегідей бір дұрыс емес жазып қалады. Сен мынандай екенсің, сен таза мынау екенсің деп жантегідей ғайбаттап та жатады. Жалпы оның бәріне пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның жолын ұстанамын. Жалпы біздің әр сөзіміз кейде бір, енді бұл пайғамбардың жолы ғой. Әр сөзімізден исламның бір есі шығып тұру керек екенін мен кейін барып түсіндім да. Жаңа пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады ғой, Таифтан қайтқан кезде жаңағы адамдар ұрып, балалармен қолап деп айтып жатады. Сол кезде тауып періштелерге бұйырыңыз, біз қазір жоқ қыламыз деген кезде жоқ. Олардың ұрпақтарына мен сондай Аллаға серік қоспайтын ұрпақтардың шығатынына үміт етемін деп пайғамбар солай дұғамен қайтарған ғой. Сондықтан кейде маған жазып жатады халық ше, сен осындайсың, бұтың қисық, сен мынандайсың деп. Сол кезде мен жазып жатамын, Алланың берекесі сізге болсын, отбасыңызға болсын. Алла сізді екі дүниені сондай жақсылықтармен толтырып берсін деп сондай бір тілектер жазсаңыз, ана кісі өзі ұялып қалады да. Сол артынан қайдан дайректке жазады маған. Ердос аға, кешіріңіз, мен білмей қалдым. Мен сіздің сыртыңыздан ғайбат сөйлеп қойдым деп жұмсақтықпен, сондай бір кішіпейілдікпен қайтаратын болсаңыз, сіз сол жерде бір исламды көрсетіп кеттіңіз да.